1932-36 жылдары Нәзір Төреқұлов КСРО-ның Сауд Арабиясындағы өкілетті елшісі болып тағайындалды. Шариғатты бес саусағындай білетін нартұлға мұсылман қауымына тез сіңісіп кетті. 1932 жылы Сауд Арабиясы королінің мұрагері Фесаль Аль-Саудтың КСРО-ға ресми сапарында ұйымдастырған Нәзір Төреқұлов болған. Кейін ол денсаулығына байланысты қызметтен өз еркімен бас тартып отанға оралды. 1937 жылы халық жауы ретінде ату жазасына кесілді. Осы уақытта үкімді қайта қарау жөнінде Сауд Арабиясының королі Сталинге хат жолдаған, алайда құлақ аспаған Сталинге наразылық білдірген араб елі екі алып мемлекеттің арасындағы ынтымақтастықты 50 жылға дейін үзген. Бұл материалдар Нәзірдің жарық жұлдызы атты тарихи деректі фильмде толығымен баяндалған. Жалпылама ғана фильмді Нәзірді таныттық, қайраткерлігін таныттық. Ал енді ол кісінің мынау қазақтың латынға өткен кездегі алғашқы әліппесін жазғандығы туралы біз кеңірек фильмге сыйғыза алмадық. Сол сияқты ол кісінің керемет шығыстанушы, философ, филолог десе де болады, публицист, үлкен ғалым екендігінде бірнеше қазақтың тұңғыш жаңағы алғашқы студиясы, жаңағы курс түрінде, одан кейін колледж, одан кейін қазақтың үлкен оқу орын, жоғарғы оқу орнын ашу жолындағы үлкен қайраткерлігі туралы да фильмге сыйғызу мүмкін болмады. Биыл Нәзір Төреқұловтың туғанына 125 жыл мерейтойға арналып түсірілген тарихи деректі фильм көрермен назарына алғаш рет ұсынылып отыр. Одан бөлек жұртшылық алдында тағы бір туындының тұсауы кесілді. Ол Нәзіртану негіздері деп аталатын 4 жинақтан тұратын кітап. Онда Нәзір Төреқұловтың қоғамдық саяси қызметі, архивтік құжаттар жинағы, өзбек тіліндегі шығармалары топтастырылған. Күйдің көрдің бір айналайындар. Өмірі қандай өмір сүріп өткені 45 жас жаса, оның 25 жылын айналайын бүкіл қоғамға, елге, барша қазақ елінің тарихына, қоғамның жаңаруына, болашақ ұрпақтың тағдыры үшін қандай қызмет етіп кеткенін көрдіңдер. Біз енді сол өмірдің өткен ғасырдың 80 жылдық жуығын көрдік, қандай қиын заман болды. Шараның мақсаты 1937-38 жылдары жаппай репрессиядан жазықсыз жапа шеккен тұлғалардың, соның ішінде Нәзір Төреқұловтың рухына тағзым ету, ұлықтау, оның ғибратты ғұмырындағы орасан зор еңбегін көпшілікке насихаттау. Тұсауы кесілген кітаптар аудан қалалардың орталық кітапханаларына тегін тарту етілмек. Қасым Хабибуллаұлы, Дилшат Адашев, Нар-Ньюс.